Баршаңызға қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз үйдегі газда немесе плитада осындай табаға салып нан пісіретін боламыз. Бұл өте дәмді болып шығады. Әсіресе ортасы барлығы пісіп, үлпілдеп, жүп-жұмсақ, иісінің өзі мұрынды жарып тұрады. Міндетті түрде менің рецептім бойынша дайындап көріңіздер. Ең әуелі ыстық суымызды дайындап аламыз. Осы ыстық суға 1 шай қасық қант қосамыз, араластырамыз. Және 4 ас қасық ұн саламын да, түйіршіктері қалып қоймайтындай жақсылап араластырамын. Бізге жалпы алғанда 400 грамм ұн қажет. Мен 400 грамм ұнды өлшеп дайындап қойдым. Содан 4 ас қасық ұн қостым. Барлығының мөлшерін видеоның астына жазып қалдырып кететін боламын. Бізде қазір суымыз өте ыстық болып тұр. Оның барлығын араластырып болған соң, шамамен 2-3 минут суды жылы болғанша сәл суытып аламыз. Содан кейін ашытқымызды саламыз. Ашытқыны ыстық суға салуға болмайды. Сәл жылы қалыпқа келген кезде бірақ салсаңыз болады. Ашытқыны жақсылап араластырып, шамамен 2-3 минутқа бетін тәрелкемен жауып қоямыз. Осы 2-3 минут аралығында біздің ашытқымыз көтеріліп, дайын болып тұр екен. Осыған жарты шай қасық тұз қосып араластырамыз. Енді қалған ұнның барлығын 2-3 бөлікке бөле отырып, қосып, жүп-жұмсақ, сәл ғана қолға жабысатындай қамыр илеп аламыз. Мен бастапқыда қасықпен араластырдым. Себебі ұнымыз, қамырымыз қолымызға өте жабысқақ болды. Әрі қарай қолымның көмегімен жүп-жұмсақ қамыр илейтін боламын. Қамырымды осылай дайындап аламын. Енді бетін қапшықпен жауып, жылы орап, жылы жерге 1 сағатқа көтерілгенше қойып қоятын боламын қамырымды. Шамамен 1 сағат уақыт өтті. Менің қамырым көтеріліп дайын болып тұр екен. Енді қазір нанымды жасайтын үстелдің үстіне жақсылап сұйық май жағып аламын. Және де қолыма да сұйық май жағамын. Қазір біздің қамырымызды дөңгелеткенде қолымызға жабысып қалмайтын болады қамырларымыз. Осылай видеодағыдай қамырымды дөңгелете отырып, пішін беріп алатын боламын нанымы. Арнайы нан пісіретін табамызға да, жан-жағына да, ортасына да, барлық жеріне жақсылап сұйық майымызды жағып шығамыз. Видеодағыдай енді жаңағы дөңгелеткен қамырымызды осы табамызға саламыз да, қолымызбен жазып, басып шығатын боламыз. Қамырымызды басып, пішінін келтіріп алған соң, енді тағы да бетін қапшықпен жарты сағатқа жауып қоятын боламыз осы табаның үстінен. Жарты сағатта біздің қамырымыз қайтадан көтерілу керек. Мінекей менде жарты сағат уақыт өтті. Енді табамның қақпағына да май жағып аламын. Енді табамның қақпағын жауып, газға не плитаға қойып, оттың ең баяу қызуында шамамен 30-35 минуттай пісіремін. Естеріңізде болсын, қыздар, оттың ең баяу қызуында пісіресіздер. Қатты не орташа қызуынан нанымыздың ортасы піспей, тез күйіп кететін болады. Мінекей менің нанымның бірінші беті баппен баяу отта 30-35 минут шамасында пісіп шықты. Енді келесі бетіне аударамын. Келесі бетінде дәл солай баяу отта 30-35 минуттай пісіріп алатын боламын. Бірінші 15 минутында қақпағын жаппаймын. Табамның қалған 15 минутында қақпағын жауып пісіретін боламын. Екінші беті де дайын болып шықты біздің нанымыздың. Нанды толықтай суытып, содан кейін барып кесіп, дәмін тата берсеңіздер болады. Өте дәмді, әрі үлпілдек, жүп-жұмсақ, сырты қытырлап, кереметте болып шығады. Ендеше достар, видео ұнаса лайк басып, арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта басқа да түрлі рецептермен қуантып отыратын боламын. Ас болсын.